Шымкенттің миллионыншы тұрғыны осы қыз, есімі Айсұлу. 2018 жылдың 17 мамырында дүниеге келген. Тұңғыш перзентін бауырына басқан ата-анасының қуанышында шек жоқ. Себебі сәбилері тарихи оқиғамен тұспа-тұс туылып отыр. Бірінші маған звондады ЗАГС-тен, осындай-осындай миллионшы болып жатқан, миллионшыны есептеп жатырмыз деді. Қыздың аты жөнін, салмағын саған кезде мен сенген жоқпын басында. Жай шығана берді деп ойладым. Кен тағы хабарласты екен, удостоверениеңізді жібересіз ма деген кезде уже андай сезім, түсінбей қалдым, қалай қызым миллионшы бола ма екен деп. Енді кеше келді үйге, айтты, миллионшы деп құттықтады. Миллионшы тұрғынның ата-анасы 21 жаста, отағасы Шүкі жүйелер ауруханасында қызмет етеді. Ал отағасы қаладағы банктердің бірінде қаржы кеңесшісі. Тұңғыштарының дүниеге келуін асыға күткен жұп, пәтерге ие боламыз деп еш ойламаған. Қазір үлкен сезімде күшті, айта алмаймын сөзбен жеткізуге, біз тек қана осындай құттықтап соған келетініміз деп ойлаған едік. Былай қараса, екі комнаталы үй сый бергеннен кейін біз сөйлей алмай, не дерімізді білмей қуанышымыз шексіз. Жас жұбайларға баспана тарту еткен Қайрат Молдасейітов мұндай қадамға ойланбай барғанын айтады. Себебі бұрындары өзі басқарған Шымкент еліміздегі үшінші қала атанудың алдында тұр. Онымен қоса бұл кісі Түркістанның да тізгінін ұстаған. Меценат қаланың миллионыншы тұрғыны қуанышымды еселей түсті деп ағынан жарылды. Осы қаламызға осындай статус беріп, мына Түркістан қаласының облыс орталығы болып отыр. Оны былай айтсақ, оңтүстік өңіріне үлкен инвестиция келатыр деп айтуға болады. Сондықтан мен осы кезде былай қарап тұра алмай, осы жердің бір айтқанда жанашырымын қаланың. Сондықтан мен былай сыртта қалып қоймай, өз басымнан осы дәрежеге жеткізген осы нәрестемізге, осы нәрестенің әке шешесіне бір екі комнаталы пәтер сыйлауға бел будым. Ел амановтардың қуанышын бөлісуге қала және облыс атқамінерлері түгел жиналды. Ал пәтер кілтін Жансейіт Түймебаев Айсұлудың өзіне ұстатты. Құтты болсын! Әрине, әкештесінің еңбегі бар, бірақ миллионшы болып туылу Айсұлудың бақыты, Айсұлуға берек осын. Бабасының еңбегі бар. Бабасы үйге продукт тасысы. Естеріңізде болса, қала мәслихатының кезектен тыс сессиясында Жансейіт Түймебаев Шымкенттің миллионыншы тұрғына мамыр айында дүниеге келгенін айтып, сүйінші сұраған еді. Аймақ басшысы бақытты сәбиді салтанатты түрде таныстырамын деп уәде берген болатын. Нұрсұлтан Тұрысбеков, Антон Семенов, Абзал Тұрабеков, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.